أستغفر الله أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى وسبر خير ما زلتم بلغة نسبك بس يجيب شمين وسوطر سمس الله يسأل وشم بلغة نبسا ومشمين والخير ما زلتم ал егер шынымен ол қайырлы мәжіліс болған болса, онда біздің кішкентай майда күнәларымызға кафарат болды. Ал егер біздің күнәларымызға кафарат болған болса осы мәжілісіміз, күнәларымыз осы мәжілісімен кешірілген болса, Алланың алдында сүйікті құлпен деген бір боламыз. Күнә кешірілу үшін білесіздер, тәубе керек, істиғфар керек, көзден жас шығару керек, Алладан кешірім сұрау керек. Бірақ кейбір уақытта осындай іштеңе қылмайсың, жай отырсаң да Алла тағала күнәңді кешіріп жібереді. Бірақ ол жай отырыс болмау керек, Алланың ризалығы үшін болу керек. Және ол жиналғандардың бәрінің мақсаты тек Алла болу керек. Және осы мәжілістерде, осындай мәжілістерде Алла және оның елшісі зікір қылыну керек, аты аталу керек. Сондай мәжілістер ғана біздің күнәларымызға кафарат болады. Осы мәжілісіміз хайырлы мәжіліс болуға Алла нәсіп еткен болсын. Дінімізде Алла тағала бүкіл нәрсені бізге үйретті. Алла тағала шариғат адам баласына айтпаған, үйретпеген ештеңе жоқ. Сіз өз еркіңізбенен бұл дүниеде ештеңе қыла алмайсыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтты: "Ад-дунья сиджнул мумин". Дүние мумин мұсылман үшін бұл түрмехана деп. Ғалымдар түсіндіреді, ол қалай түрмехана десе, не жағынан түрмехана десе, адамның еркіндігі жоқ жағынан түрмехана. Мысалы, қарапайым сіз үйге кіріп шығу өзіңіздің қалауыңызбен кіріп шыға алмайсыз. Шариғат айтып қойған, оңай ақпен кіресің, дұға айтасың, солай ақпен шығасың, дұға айтасың. Бауыңды да байлай алмайсың өзің қалауыңдай. Шариғат айтып қойған, оң жақтан басы, аяқ киім шешу, біреумен амандасу, тамақ ішу, әжетханаға кіру, ішің ауырып тұрса да, қуансаң да, керек болса әйелімен қосылу болса, бүкіл нәрсені шариғат айтып қойған. Сен өз ойымен бір нәрсені мен былай қылайыншы деп қыла алмайсың. Бүкіл нәрсе сүннет, мұстахаб шариғат айтып қой, былай қыласың, оң жағынан қыласың, сол жағынан шешесің, аяқ киіміңді, киіміңді тағы осындай қыласың, дұғаны айтасың деген секілді әрбір нәрседе осындай шариғат көрсетіп қойған. Енді сол шариғат көрсеткен бойынша жүретін болсаңыз, Алла тағала иншалла адам баласына риза болады. Иншалла Алла риза болады. Осы жағынан бұл дүние біз үшін бұл түрмехана. Ал кәфірлер үшін, құдайға сенбейтін немесе пұтпарас мүшриктер үшін жәннат деп жатыр. Жәннат не жағынан десе, ол бүкіл нәрсесі қолында тұру деген жағынан емес, жәннат еркіндік жағынан деген болды. Қалағаны бар, қаласа харам қылады, қаласа басқа нәрсе қылады, қаласа ширк қылады, қаласа куфр қылады, қаласа бидғат қылады, қаласа не нәрсені қалайды, ол адамға тоқтау деген нәрсе жоқ. Стоп, тоқтау деген нәрсе жоқ. Сол жағынан ол адамдар үшін жұмақ деген. Бірақ адам баласы ақида бойынша бұл дүниеде бір тозақ, бір жәннатты көреді. Яғни бір қиыншылық және бір жеңілдікті көреді. Егер бұл дүниеде қиналса, онда мәңгілік, онда рахат табамыз. Егер бұл дүниеде рахатты іздеп, рахатқа көңіл бұратын болсақ, онда ол дүниеде жағдайымыз қиын болады. Осы екеуін біреуін таңдауымыз керек. Уақытынша кішкене қинап қойып, сабыр қылып қойып, мәңгілік рахатта болғанымыз жақсы ма, әлде аз ғана уақытқа алданып, мәңгілік қиыншылықта болған жақсы ма? Сол үшін ғұламаларымыз бұл дүние біз үшін түрмехана деген мағынасы сол. Осыны егер бізге өмірімізге ереже қылып ұстайтын болсақ, осы біздің бұл дүниеде қиналмай шариғатқа амал қылуға жетіп жатыр. Бүкіл нәрсені қамтыған имам Абу Ханифа рахимахулла, үлкен ғалым білесіздер, Нұғман ибн Сәбит, хатта ғұламалар бұл кісіні радиаллаху анху деп айтады. Біздер, біз сол кісінің шәкірттері болып тұрып, мына орта азия рахимахулла дейміз. Енді көпшілік ғалымдар рахимахулла деп сөйлейді, біздер жалпы ғалымдар рахимахулла дейміз, бірақ араб ғалымдары радиаллаху анху деп айтады. Шафии мазхабтың ғалымдары радиаллаху анху дейді. Біздің имамымыз, біздің ұстазымыз да олар соншалық құрметтейді. Шафии мазхабтың ғалымдары. Біз оларға қарағанда имамымызды, ұстазымызды көбірек құрметтеуге біз лайықтырамыз. Себебі сол кісінің жолыменен, сол кісінің артынан лесу арқылы көзіміз ашылды, білесіздер. Иә?
Имам Абу Ханифа, Нуъман ибн Сабит рахимахулла, ол кісінің көп деген шәкірттері болған білесіздер. Бір сабақ берген кезде, осы бір сабағында 1000-ға жуық адамдар болатын, кіріп шығуымен. Алдыңғы қатарда 40 муштахид шәкірт отыратын болған, әрдайым сабақтан қалмайтын. 40 муштахид. Муштахид деген ол бір мазхабты ашуға ілімі жететін адам айтады. Бір мазхабты ашуға ілімі. Былайша айтқанда, Абу Ханифа рахимахулла 40 Абу Ханифаға сабақ берген болды айтқанда. Ғалым шәкірттерін есептемегенде, 40 Абу Ханифадай шәкірт болған. Соның ішінде де жарып шығар өзінің шәкірттері болған. Соның имам бірі имам Абу Юсуф рахимахулла, одан кейін имам Мухаммад рахимахулла. Имам Мухаммад рахимахулла ол кісі соңғы жас шәкірттерінің бірі болған. Бір күні имам Мухаммад рахимахулла сабаққа келе жатса, күн ыстық, ол кісі енді кедей болған. Имам Абу Юсуф рахимахулла шәкірті ол кісі бай болған. Кітаптарда айтылады, имам Абу Юсуф рахимахулла сабаққа келген кезде, сабақ беруге кейін ғалым болып ұстаз болған кезде, күнде бір көйлек киіп келеді, соң кетерде бір шәкіртіне кигізіп береді. Күнде жаңадан. Соншалық өзімен бірге басқасын алып келеді, үстіндегісін киіп келеді, киіп келеді. Ертесі күні қайтадан соны киіп келеді, басқасын алып келеді, сөйтіп. Соншалық бай болған. Имам Мухаммад рахимахулла ол кішкене кедейлеу болған жағдайы нашар. Бір күні сабаққа келе жатса, имам Мухаммад рахимахулла күн қатты ыстық, қатты шөлдеп келе жатқан жолда сусын саттырған кісіні көріп, алайын десе ақшасы жоқ, алмайын десе шөлде қанып барады. Жаяу барып, жол әлі барып, жаяу жүру керек, жаңа кісіге барып су сұрайды. Ол кісі айтады, иә, осындай, былайша айтқанда бір кесесі осындай дерхан тұрады, ала бер дейді. Кешіріңіз, менің дерханым, ештеңем, ақшам жоқ еді, сіз маған бір кесе бір су берсеңіз, қатты шөлдеп тұр едім. Егер сенің ақшаң жоқ болса, мен саған қалай беремін? Мен жерім, мен де тауасы үшін тұрмын деген секілді соны сөйледі. Имам Мухаммад рахимахулла, жақсы, сіз маған бір су беріңізші, мен сізге бір фиқтан бір мәселе үйретейін. Менде бар болғаным сол, ешқандай ештеңем жоқ басқа. Бір мәселе үйретемін сізге. Сұраныш, осы бір мәселе үйретемін, орнынан бір кесе су беріңізші. Ол кісі, жоқ, мен сенің мәселеңді істеймін, үйге алып бара алмаймын, бала шағама нан қыла алмаймын. Қой қарағым деп ол кісіге бермейді. Имам Мухаммад рахимахулла қатты қиналып сөйтіп кетеді. Біраз уақыт өткеннен кейін жаңағы су сатқан кісі өте қатты байып келеді. Табысы сондай болып, сондай алға жүріп, соншама көп табыс тапқаннан бір күні өзінің әйеліне келіп, әйеліне айтып, осындай көп табыс болды, ешқашан болмаған табыс, ал қатын саған қалағанын алып беремін, аспандағы жердегі не нәрсені қалайсың деп ана қызбалығымен өсіп айтып жібереді. Алланың атымен ант ішемін, саған бәрін алып беремін, аспандағы жердегі нәрсені бәрін алып беремін дейді. Алып бермесем талақ болсын саған, Алланың атымен ант ішемін деп қызбалықпен өсіп айтып жібереді. Одан кейін әйелі шошып кетіп, ей, не деп жатсыз, сіз оларға ондайға ешкімнің күші жетпейді, ол аспандағы жердегі, мысалы аспанда жұлдызды қаласам не істер едіңіз, талақ түсетін болды ғой деп екеуі қиналып жылап сөйтіп, сол уақытта үлкен, ол кезде білесіздер, қазилар болады мемлекетте, діни мемлекет болған, дінмен шешетін болған қазиға барып мәселені айтады. Қази ойланып тұрып, енді бұл жерде енді талақ деді, енді талақ түседі ғой, болды ғой, енді талақ түседі ғой, бірақ бәрібір ғалымдардың бәрін жинайық, бүкіл мүфти ғалымдардың бәрін жинайық та осы мәселені айтайық, мүмкін енді бір жол бар шығар деп бүкіл ғалымдардың бәрін жинайды. Бүкіл ғалымдарды, муфтиларды жинайды, бәрі отырып бір ауыздан, иә, ол талақ деді, алланың атымен ант ішіп тұрып кеткен болды, ол жұлдызбен аспанда күнде қалай алып тұрады, бұл енді талақ түседі, иә, талақ түседі. Ал өкінішке орай, ал ренжіме, бұл жерде талақ түсіп тұр, біз шариғатта айтуға міндетті емес, өзің қарайсың ғой деп. Қази ол кезде сол шешімге жаңағы мөр соғатын болады, қолдарында жаңағыдай печат болады, сонымен немесе өзінің әрбір мәселеге шешілгеніне мөр соғады. Сөйтіп соған деп айтқанда, болды ғой, болды ғой, бәрі келісті, ешкім қарсы емес, жоқ, ешкім қарсы емес, болды, иә, талақ түседі деп қази енді басына айтқан кезде жаңа кісі тәтірініш, осы бір жас бар, жас бала бар еді, осындай бір мәселе айтып еді маған бір кезінде, содан барып сұрап көрейікші, асықпайықшы деп қатты қиналады. Ол кісі енді жақсы, шақырсаң шақыр, бірақ мына жерде үлкен мүфтилер, ғалымдар отыр, ол жас бала не дер дейсің, ол да осы алдындағы өзінің үлкен
қалмағаларына деседі ғой, не дерсің, жақсы бар, шақса шақып кел дейді. Бар бұл кісі сол имам Мұхаммад рахималлаһ шақырып келді. Біраз уақыт өткен келіп бұл кісі осы мәжіліске келгеннен кейін, ол мәселені айтқаннан кейін имам Мұхаммад рахималлаһ, иә бұның жолы бар дейді. Бәрі оның қалайша жолы бар, талақ дегеннен талақ түспей ма, тем более алланың атымен ант ішіп тұрған болсаң, не деп жатыр бұл, не деп жатыр деп бәрі шулап келді. Бұның жолы бар дейді. Сосын қандай қандай деп еді. Бұның жауабын мен айтпаймын, бірақ бір шартым бар дейді. Ана кісі, айтыңызшы қандай шартыңыз бар, бәрін орындап берейін. Енді әйелінен баласы бар, балдары бар, әйелінен айырмау керек, қандай шартыңыз бар, айтыңызшы бәрін өтеймін дейді. Сен маған осындай осындай бір дирхам алып бересің дейді. Осындай бір дирхам, осындай ақша алып бересің, сол кезде мен саған айтамын. Сол кезде сол кісі үйіне барып, сол бар ақшасын жинаса, шынымен сол дирхамға жетеді екен, айтқан дирхамға. Соны алып келіп, имам Мұхаммад рахималлаһ береді. Имам Мұхаммад рахималлаһ, мен бұл жерде ілімді сатып отқан жоқпын, бірақ мен бұл кісіге ілімнің қадірін түсіндіріп жатырмын. Кезінде сол бір мәселе, бір кесе су еді, жай жатқан, тегін жатқан бір кесе су еді, бір сол бір мәселем. Ал енді сен сол кезде мұқтаж болмадың, кейін басыңа түскен кезде қадірін білдің, енді ол бағасы қымбаттайды деп. Сол үшін ғалымдар айтады, әрбір ілім, ілім бар болып тұрған кезде алмасақ, ұстаздар болғанда, ілімді алуға, мешіттен сабақ алуға мүмкіншілік болған кезде алмасақ, Алла оның нығметті алып қойса, бір күні мұқтаж болып жүріп, бүкіл нәрсемізді беріп жүріп, сол бір мәселеге мұқтаж болып қаламыз. Алла беріп тұрған кезде нығметін пайдалану керек. Мешіттерімізде ұстаздар бар, ғалымдар бар, имамдар бар. Шайтан ілім алмас үшін бүкіл жолды жауып тастайды. Имам Мұхаммад рахималлаһ, иә бір жол бар. Қандай? Қалай ол аспан мен жердегі нәрсемен алып келе алмаймын ғой. Имам Мұхаммад рахималлаһ, сен базарға барды, бір Құран кітап пен бір хадис кітабын сатып алды, әйеліңе алып келді. Әлемдегі аспан мен жердің бәрі сол Құран мен хадистің ішінде бар. Өте қатты қуанып кетеді. Шынымен Құранда бұл аспан мен жер емес, басқа планеталар туралы айтылған. Хадисте де біз білмейтін әлемдер туралы айтылған. Сол екеуін апарып беру, Құран мен хадис кітабын сол әйеліне беру, аспан мен жердегі бүкіл нәрсені ол кісіге бергенмен бірдей болады екен. Сөйтіп әйелі талақ та болған жоқ, и отбасына сақтап қалды. Бір мәселе, кезінде үйретем деген болып тұрған кезде ол кісі қадірін білмегендіктен Алла тағала осылай түсіндірді. Сол үшін Алла тағала ашық аспанымызда мүмкіншілігіміз көп болған кезде сол Алланың берген нығметін біз бағаласақ, Алла тағала одан сайын нығметін береді. Шайтан сіз ілім алмау үшін бүкіл жақтан сізге баспаса қалады. Қалымдар айтады, ликулли шайин афатун валил илми афатун. Әрбір нәрсенің бір сынағы болады, әрбір нәрсенің тосқауылы болады. Валил илми афатун, ілімнің көп деген тосқауылдары болады. Тосатын кедергі нәрселер өте көп болады. Мысалы, бір адам намаз бастайын десе, ол адамға бір сынақ келеді. Мүмкін ата-анасы жағынан сынақ келер, или жаттай алмаймын деп әйтеуір бір жағынан келеді. Біреу зекет берейін десе, ақша жағынан сынақ келеді. Қажылыққа барайын десе, денсаулық жақтан. Әрбір амалға бір сынақ болады. Ал ілімге көп сынақтар бар. Ол ата-анадан, денсаулықтан, қаражаттан, түсінесің, түсінбейсің, нәпсің, аурасың, алыс, жақын, көп деген сынақтар болады. Тек ілім алмасаң болды дейді шайтан сізге. Мен сені тахажудқа да оятам. Бес уақыт намазды мешітте де оқиды, тек ілім алмашы дейді. Тек қана сол, оның үлкен жеңілетін нәрсесі ілім алу. Бар үлкен мухаддис ғалым болмасаңыз да, әлиф бә тә са деп оқып отыруыңыз, сол мәжіліс күнәларыңызға кафарат бола береді, ақыретте жәннатыңызда дәреже көтеріле береді. Жай ұстаздың алдында отырсыз, әлиф бә тә са деп, соның өзі көтеріле береді. Сол үшін ілім алуға бәріміз құштар болады. Енді біз кейбір адамдардан естіп жатамыз, сол бір мешітте, мысалы осындай бір мешітте сабақ болып жатыр, сен қалан мына жағынасың, алысы пробкамен пока жеткенше жақынырақ мешітте болғанда баратын едім деген секілді кейбір адамдардан естиміз да. Ей, бұрын ғалымдар сол ілім алу үшін мемлекет асып кетті ғой.
жаяу түйемен ақпен кетті, семьясын тастады, байлығын тастады, сөйтіп өзінің отанын тастап, қанша деген мемлекеттер аттап-аттап барып сол жерге ілім алды ғой. Енді бізге ондай емес, бір қаланың ішіне тұрып, бір мешітте сабақ болатса, бір екі-үш көше алыс екен, немесе пробка екен, немесе көлік жоқ екен деген сылтау айту ұят болады ғой. Қайсы мешітте ілім болатын болса, сол мешітте ұстау керек. Мешіттің көркеюі, әдемілеуі ол сырттың мына сырты, ана жарықтығы емес, ішіндегі кілемдігімен емес, ішінде сабақ алып отыру, уағызбенен, жамағаттың көп болуымен әдемі болады Алланың алдында. Ол біздің көз қарасымыз бойынша, әдемі мешіт екен, үлкен екен, сыртын қарашы, әдемі жарық екен, ішін кілемдері жаман екен деген секілді ол біздің көз қарасымызда. Алланың алдында ол әдемі емес. Алланың алдында жамағаттың кіріп жатқаны, шығып жатқаны, уағыз болып жатыр, сабақ болып жатыр. Сондай нәрселер діни абат деп айтылады. Абат болып жатқан жерде Аллаға алдында сол әдемі болып көрінеді. Сол үшін ілім алуға құштар болуымыз керек. Ғалымдар айтады, ад-дину аль-илму динун. Бұл ілім алайын деп жатқан іліміңіз ол дін. Фандуру мимман тәхудуна илмакум. Сол үшін қараңдар, кімнен дін алып жатқандарыңды деп. Аль-илму динун. Фандуру мимман тәхудуна динакум. Ілім ол дін. Ал діндеріңді кімнен алып жатсыңдар, қараңдар. Кейбір адамдар сол ілімді интернеттен аламын дейді, немесе естіп алып, немесе естіп едім осындай бір хадис бар екен деп сонымен қанағаттанып, жоқ, сол мәселені ілімі мәселені шариғаттағы иесінен есту керек. Қалымдардан, немесе Құранға қатысты болса қарилардан естіңіз. Ал біреуден, досыңнан, туысынан есту онымен қанағаттанбау керек. Себебі ілім бұл дін. А кімнен алып жатсың дінді? Қара. Сен сияқты строительден алып жатсың ба? Шопырдан алып жатсың ба дінді? Әлде діннің иесі болған ғалымдар мен қарилардан алып жатсың ба? Кейбірде сол нәрсеге біз қанағат тұтып қаламыз. Намазды үйрендік, досымыз алхамдулилла себеп болды, бауырым себеп болды, ағам себеп болды, көршім себеп болды. Жақсы, бірақ сол мәселеңді намазды қайтадан барып ұстазға, имамға, қариға, ғалымға барып қайтадан алыңыз. Иесі сол себебі. Себебі қасыңда сен себепкер болған адамы, ол да сен сияқты ілім жоқ, қате кетеді бір жерден. Жақсы ниетпен ол кісі, бірақ бәрібір бір ұстазды ұстамайынша біздің ұстазымыз шайтан болады. Сол үшін ұстазды қатты ұстау керек, етегінен ұстау керек. Хадисте келген имам Ғазали рахимахулла Ихья Улумиддин деген кітабында бір хадисті жеткізеді. Ол хадисте Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам айтты. Бір қари, хафиз, Құранды толық жаттаған адам қиямет күні 7 адамға шапағатшы болады деген. 7 адамға. Ол қандай адам десе, тозақ уәжіп болған адамдарға. Тозақ уәжіп болған адамдарға 7 адамды ең жақын соларға шапағат қылады деген. Ал ғалым адамдар 70 адамға шапағат болады деген. Ғалым адамдар 70 адамға шапағат болады. Сол үшін ұстазды ұстау, бір кісіні алдында сабақ алу, кітап алу, оқу, ол сіздің ақыретіңізге де. Және амалымызға біздің сеніміз жоқ. Ол амалымыз қабыл болып жатыр ма, болмай жатыр ма, Алла біледі. Бірақ қандай болғанда да сол іліміміз алып жатқан ұстаған ұстазымыз тақуа адам болса, инша Алла сол кісінің шапағатымен де қиямет күні жұмаққа кіруге себеп болады. Бұл дүниеде біз бір кездесу болады. Мысалы, ертең осындай уақытта, осындай жерде кездескенде екі нәрсе айтылады. Жер, уақыт пен мекен. Заман, макан деп айтады араб тілінде. Заман, макан. Яғни уақыт пен жер. Осындай күні, сағат осындай деп уақыт айтасыз, және жерді айтасыз. Е, кездесудің уақыты. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам бірде сахабалармен отырған кезде айтты: "Инни вадитту ан улқия асхаб ихвани". Мен бауырларыммен кездескенді қалаймын деді. Сахабалар білесіздер хадисте, біз сіздің бауырларыңыз емес біз деп пайғамбарымыз айтты, сендер менің сахабаларымсыңдар, менің бауырларым қияметке жақын келетін, мені көрген жоқ, бірақ иман келтіреді, мені көрген жоқ, жақсы көреді, мені көрген жоқ, артынан ілесті, мені көрген жоқ, бірақ менің шапағатыма, сүннетіме ғашық болды. Сол адамдар. Демек пайғамбар бізді жүрегіне жақынырақ тұтты сахабалардан, мына шарттар болса егер. Шынымен біз сүннетке ғашық болсақ,
пайғамбарды шынымен ғашық болып сағынған болса, енді пайғамбар сол айтты, мен сол бауырлармен кездескім келеді. Және хадисте айтып кетті бізбен қай жерде кездесетінімізді, және қайсы уақытта кездесетінімізді айтып кетті. Пайғамбарымыз айтты хадисте, енді бізбен қиямет күнінде пайғамбар болмайды ғой. Пайғамбар болмағандықтан пайғамбар хадисте айтып кетті, мен өз үмметімменен махшарда жәннатқа кіргенге дейін Кәусар өзенінде кездесемін деді. Ғалымдар айтады, кейбір ғалымдар айтады, бұл Кәусар жәннаттың ішінде деп айтады кейбір ғалымдар. Көпшілік ғалымдарымыз Кәусар жәннаттың ішінде деп айтады. Кейбір ақида ғалымдары Кәусар жәннатқа дейін деп айтады. Қалай болғанда да Кәусар деген өзен бар, сол жақта кездесеміз деді. Қалың үмметтің арасында қанша пайғамбар өзінің үмметін танып танымай жатқан кезде пайғамбарымыз айтты, мен өз үмметіммен сол Кәусарда кездесем өзенде, сол кездескен кезде мен өз үмметімді екі нәрсемен танимын деді. Бірінші, сәжде қылған жері маңдайынан танимын, нұр шығып тұрады. Екінші, дәрет алған мүшелерінен танимын деді. Пайғамбарымыз бізге айтып кетті былай айтқанда. Енді сәжде қылу белгі деген кейбір адамдар мына жерінде қара қойып алып, сол сәжденің белгісі деп түсінеді. Жоқ, ол сәжденің белгісі емес. Ол керісінше сәждені дұрыс қылмағанның белгісі. Егер маңдайыңызда бір қара болып қалады ол кейбір адамдарда, ол сәжден дұрыс қылмай жүргеннің белгісі. Адам сәжде қылған кезде фиқ мәселесін оқисыздар, ұстаздармен сол кезде айтылады, қалай қылу керек. Егер кейбір адамдар алыс или жақын қылып қойғанда, күштің мына вестің бәрі басқа түскен кезде қажалады ол. Сөйтіп ол бұл мозоль болып пайда болатын нәрсе. Қара, пайғамбарда ондай қара болмаған, сахабаларда болмаған, ғұламаларда болмаған. Енді келіп алып сенде бола ма сонда? Бізде оқып қалады екен, ол кісілерде болмайды екен. Сол үшін ол белгі емес, оның жерде қара нәрсе. Ол керісінше қате қылғанның белгісі. Пайғамбарымыз айтты, осы сәжде қылған. Құранда Алла Тағала әсәрі сүжуд, олардың белгілері маңдайында болады деді. Маңдайында нұр болады, көрінбейді бізге. Қиямет күні пайғамбар сол нұрдан таниды. Қайсы адамның маңдайында нұр шығып тұрса пайғамбарымыз шақырады, мында кел, мында кел, мені үмметімсің деп шақырады. Екінші белгісі адамның дәрет алған мүшелері, енді нұр шығып тұрады. Дәрет алған мүшелерінен нұр шығып тұрады. Сол үшін дәретке де мұқият болу керек. Кейбір адамдар дәретке нәскейінен нәс тартып жатады, аяғын жумай жатады. Сол қылу ол шариғатта дұрыс емес. Мәселе бір ол. Намаз өтіп жатыр, сен намазың өтіп жатқан жоқ, қабыл емес ол. Ол бір мәселе. Екінші, қиямет күні пайғамбар сені танымай қалады. Пайғамбар сені танымай қалады. Егер нәскейіңнен нәс тартып жүрсең, ол жерде аяғыңнан нұр шықпайды сенің. Дәрет алған мүшелерден нұр шықпаса пайғамбар өз үмметі екенін танымай қалады. Қайсы мүше жуылса дәрет алған кезде, төрт парызды айтып жатыр, сол жерінен нұр шығады. Сол арқылы пайғамбар екі осы белгі арқылы келіңдер, келіңдер, міне міне мындамын деп пайғамбар бізді шақырып-шақырып танылатын болады. Сол кезде үмметі барлығы пайғамбарды көріп, пайғамбарды құшақтайыншы, қолынан ұстайыншы, сүйінші деп барлығымыз жүгіреміз, инша алла нәсіп еткен болсын. Сол кезде адамдар жүгіріп келе жатқан кезде періштелер кейбірлерінің ортасын тосып қалады. Пайғамбарымыз періштелерге айтады, бұл мен үмметім, тиіспеңдер, мен үмметім маған келе жатыр деген кезде, сол кезде періштелер айтады, иннака ла тадри ма ахдасу бадак, сен білмейсің, сен өтіп кеткеннен олар сен артыңнан қандай қиянат қылғанын дейді. Діннің атын жабынып, шайтанның шәкірті болып дінге қиянат қылды, сен білмейсің олар қаншалық дінге зиян келтіргендерін дейді. Пайғамбарымыз соны естіген кезде пайғамбардың сүннетіне қиянат қылғанын, пайғамбар қиналып құрбан қылып алып келген дініне кір келтірген адамдар сол жерде естіген кезде пайғамбарымыз сұхтан сұхтан оны кетсін кетсін келмей қойсын деп пайғамбар сол жерде бет бұрады. Ал егер пайғамбар сол жерде бет бұрса болды, ол адамға көмектесетін ешкім жоқ. Сол үшін ұстазды ұстау ол пайғамбарға алып барады. Себебі бүкіл ұстаздарды ғұламалардың ең үлкені ол пайғамбар. Әрбір ұстаз, әрбір ғалым, әрбір қари өзінің артындағы адамдарменен сол пайғамбарға бара жатқан кезде қасында солардың топтарының арасынан болып қалуымыз керек. Сол үшін ілім алудың маңыздылығы осыншалық. Алла тағала бәрімізге жұма жәннат нәсіп еткен болсын. Пайғамбармен бірге көрісуімізге, пайғамбармен бірге кіруге нәсіп еткен болсын. Ғалымдарымыз айтады,
егер бір адам ілім алып жүріп бұл дүниеден өтіп кетсе, бұл дүниеден өтіп кетсе, кейін ол қабірге түседі, білесіздер. Е? Қазір адамдар қабірде жатыр. Есеп хисап болып отқан жоқ, жәннатқа ешкім кірген жоқ. Қабірге барған кезде періштелер оған сабақ беріп жалғастыра береді деген. Ұстазыңыз періште болады. Мені сіз әдебиатта оқып жүрсеңіз де, ілім алып жүріп, өзіңізді шәкірт болып жүріп, бұл дүниеден өтсеңіз, қабірге барғанда да періштелер сізге сабақ бере береді. Қиямет басталғанға дейін, бұл дүниеде жер бетіндегі адамдарға қиямет басталғанға дейін сізге періштелер сабақ бере береді. Ұстазыңыз кім болады? Періште. Ал ұстазыңыз періште болса, иншаалла жұмаққа кіруіңізге үлкен бір белгі болады. Ілім алмаған адамның ұстазы шайтан болса, ілім алған адамның бұл дүниеде ғалымдар болса, қабірде періште болса, иншаалла сіз үшін жәннат деген белгісі. Алла тағала ілім алуға ұстазының артынан жүруімізге нәсіп еткен болсын. Өміріміздің соңына дейін осы ілім жолында өзімізді шәкірт қылып, өзімізді тұтынуымызға Алла нәсіп еткен болсын. Имам Шафии рахимахулла үлкен ғалым, білесіздер. Бір күні көшедегі кезекте арттан бір кісі айқылаған: «Эй, шейх, шейх, аллама, аллама, мавлана» деп үлкен айқылады бір адам. Имам Шафии рахимахулла қарамайды. Ана кісі айқылап жатады, айқылап жатады. Әбден қасынан көп уақыттан кейін жүгіріп келіп, алдына келіп тұрып: «Ұстаз, мен сізге айқылап отырмыз, естіген жоқсыз ба?» деді. «Иә, естідім, бірақ мен қасымдағы біреулер айтқан шығар деп ойладым» деді. «Ұстаз, ұстаз» деп айқылап жатқан кезде қасымдағы біреуді айтқан шығар деп өзінің шәкірт сезген имам Шафии. Ешқашан ғалым сезбеген. Сол қасымдағы бір ілімді ұстаз ғалымдар өтіп жатқан шығар, сол кісіге айтқан шығар деп кетіп жатырмын деді. Бүгіні біз ғалым болмасақ та бір ұстаз десек бәріміз бұлай қараймыз. Имам Шафии бір мазхабтың имамы болған кісі өзін ұстаз деп бір кісі артына айқылап жатқанда, ғалым, ұстаз, шейх, тоқтаңызшы деп отқан кезде ол кісі бір қаламаған, ойламаған да маған айтып отқан шығар деп. Сол заманда, имам Шафии рахимахулланың заманында бұл кісі ілімнің кемесі деген ат қойылған. Ол адамның іліміне жете ешкім болмаған. Сондай бола тұра көшеде жаңағы сөзге мән бермей кете берген. Ойлаған ғой, басқа бір ғалымдар айтып отқан жоқ. Ғалым жоқ басқа ол кісі дейді. Бірақ ол кісі кете берген жөнді. Басқа біреу айтып отқан шығар, мен оншалық емеспін ғой деп кете берген. Алдынан келіп тұрып, мен сізге айтып отырмын, естіген жоқсыз, естідім. Бірақ басқа біреу айтып отқан шығарсың деп, ілімді кісіге айтып отқан шығарсың деп ойладым. Сол үшін Алла тағала ілімді алуға нәсіп еткен болсын. Ілім ала беретін болсақ, бізге көптеген пайдасы бар. Ілім адамның дәрежесін көтереді бұл дүниеде. Ілім адамның айыптарын жабады. Ілім қияметте жұмақта сіздің дәрежеңізді көтереді. Айыбыңызды жабады деген қалай? Аллама Джахиз деген үлкен бір ғалым өткен. Джахиз рахимахулла. Енді түрі кішкене өте қорқыныштау, сондай бір кейбір адамның келбеті сондай болады ғой, сондай кісі болған. Бір күні бір адам, иә, бір адам бір суретшіге келген сол заманда. Суретшіге келіп айтқан: «Маған шайтанның суретін салып беріңізші» деген. Әйел кісі суретші: «Ойбай, мен шайтанның білмеймін, қалай болады ол, түрі қандай болады екен, ол айтсаң, мен соны айтуыңа жараса салып берейін» дейді. Әйел адам қалай болады екен, қандай болады екен, қандай болады екен, жан жағына қарап тұрса, аллама Джахиз рахимахулла деп кетеді. Андай соншалық түрі кішкене келіспеген болған. Бірақ ол кісі ғалым болғандықтан ешкім ол адамның түрі мұндай екенін ешкім білмейді. Ол кісінің айтқан кітаптарын жазған барлығы аты жер жарады, бірақ түрі ондай келіспеген ешкім білмейді. Ілім адамның айқын жарады. Адамның дәрежесін ілім көтереді. Ит, білесіздер, ит нәжас. Ит нәжас нәрсе ғой. Оның етін жеуге де болмайды, харам. Бірақ үйретілген ит аңға шықсаңыз, аңызды мойнынан қан жалатса да, ол халал болады сізге. Және қиямет күні ілім алсаңыз, қиямет күні сіздің жәннатта дәрежеңіз көтеріледі. Хадисте келген ғалымдарымыз айтады: «Біз ғалымдарға, ұстаздарға бұл дүниеде де мұқтажбыз, жұмаққа да мұқтажбыз» дейді. Қалай десе, жәннатқа кірген кезде Алла нәсіп етсін, жәннатқа кіргенімізде Алла тағала бізге жария қылады:
Хәл туридуна ан аздада алейкум ниъмати. Мен сендерге беріп отқан нығметімді тағы да көбейтіп берейін бе дейді. Адамдар сұрақты көтере алмай ауырып қалады адамдар. Кейбірде болады, кейбір сұрақ болады. Сен оны жауабын білмей бола тұрсың. Адам көтере алмағаннан бас алып қояды ондай сұрақтан. Адамдар көтере алмай кетіп, бастары ауырып қалады. Қалай ол? Жұмақта сен қалаған нәрсең бар. Қалаған нәрсең болып отса, бұдан да жақсырақ нәрсе берейін бе дегенде ол түсінбейді адамдар. Бастары ауырып, не істерін білмей сол кезде қалымдарға келеді. Алла Тағала осылай деп отыр. Ей, жұмақтағы нәрседен тағы жақсы нәрсе бар ма? Не сұрауға болады дейді. Ұстаздар, қалымдар айтады, Алланың дидарын сұраңдар дейді. Алланың дидарын сұраңдар. Сол кезде адамдар Алланың дидарын сұрайды. Алла Тағаланың дидарын жүзін көрсетеді. Жүзін көрсетеді деген Алла мен біздің арамызда болған пердені ашып тастайды. Алла жұмақтың ішіне кіріп, немесе кейбір адамдар айтады ғой, жұмаққа кіріп көрінеді емес, сыртқа көрінеді. Ол ақымақ адамдардың сөзі. Алла Тағала кіріп шығып нәрсені ондай мақұлық емес Алла Тағала. Алла Тағала қазір қалай болды солай болады, тек біздің көзімізден пердені алып тастайды болды. Ол іште емес, сыртта емес, ондай нәрсе істетілмейді ол. Көзімізден пердені алып тастайды. Жәннаттың ішіне кіріп көрінбейді бізге. Пердені алып тастайды. Сол кезде көзіміздегі пердені алып тастаған кезде Алланың дидарын көреміз иншаалла. Алланың дидарын көрген кезде жұмақтағы нығметтерді бүгінде сезбей қаламыз. Хадисте келген хүрлі айын қыздар Алла Тағалаға дұға қылады. Е Алла, бұлар бізге де қарамай қойды. Бұлар бізбен де рахаттанбады. Бұлар жұмақтағы ештеңе сезбей қойды деп. Алла Тағала қайттан сол сезімді бізге қайттан береді. Соншалық адам Алланың дидарын көрген кезде жұмақтағы нығметтер адамға ештеңе болмайды. Ештеңе біз оған қарамыз да келмей қалады жұмақтың ішіндегі нығметке. Алланың дидарын көрген кезде. Біраз уақытқа дейін сол сезіммен тұрып қаламыз жылдар бойы. Сол кезде хүрлі айын қыздар Аллаға дұға қылады. Алла Тағала қайттан сол сезімді бізге береді. Жұмақтан қайттан ішінде жұмақтың жүрген болып, қайттан жұмақтың ішіндегі нәрседен рахаттанамыз. Жұмақтың ішінде де осы ғалымдар бізге осыншалық септігін тигізіп отыр. Сол үшін жұмаққа кіруімізге және сол бір ұстаздың артынан ұстап сол ұстазбен бірге ғалымдармен немесе қарилармен бірге жұмаққа кіруімізге Алла бәрімізге нәсіп еткен болсын. Алла бәрімізге жұмақтың төрін әдім Фирдаус жәннат нәсіп еткен болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.